Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы әртүрлі кластар объектілерінің тізбесін ұйымдастыру абстрактілі кластар. Мақсаты абстрактілі кластарды қарастыру. Таза виртуалды функция бұл базалық класта анықтамасы жоқ виртуалды функция. Мұндай жағдайларды өңдеудің екі әдісі бар. Біріншісі, функцияның ескерту хабарламасын шығаруын қамтамасыз ету болып табылады. Мүмкін бұл тәсіл белгілі бір жағдайларда пайдалы болады, бірақ көп жағдайда бұл жай ғана қолайсыз. Таза виртуалды функция бұл базалық класта жарияланған, бірақ онда ешқандай анықтамасы жоқ функция деп айттық. Сондықтан кез келген туынды тип осы функцияның өзіндік нұсқасын анықтауы керек. Өйткені оның негізгі кластағы нұсқасын қолдануға мүмкіндігі жоқ. Таза виртуалды функциян жариялау үшін келесі жалпы форматты пайдалануға болады. Виртуал қызметші сөзі, функция атауы типі көрсетіледі. 0-ге тең. Мұнда элемент типі функциямен қайтарылған мән типін, ал функция атауы элементі оның атын білдіреді. Тең 0 белгісі бұл жерде функцияның таза виртуалды деп жарияланатынның белгісі. Мысалы, фигура класс анықтамасының келесі нұсқасында showArray функциясы таза виртуалды ретінде ұсынылған. Міне, мына жердегі фигура функциясында showArray 0-ге тең деп тұр, таза виртуалды функция. Функцияны таза виртуалды деп жариялай отырып, программист туынды класс өзінің іске асырылуын анықтауға мәжбүр болатындай жағдайлар жасайды. Онсыз компилятор қате туралы хабарлама шығарады. Енді келесі мысалдағы программа компиляцияланбайды, өйткені сөкілі класта шоуария функциясы қайта анықталмаған. Бұл мен жерде шоуария таза виртуалды функция болып тұр. Шоварияжда жаңағы таза виртуалды функция анықталмаған. Бұнда тікбұрыштың өлшемдері беріледі, сосын ауданы бар екендігі табылады. Яғни x пен y-дің көбейтіндісі шығарылады. Мына жерде шоуария функциясы анықталмаған. Сөкілі класында мына жерде қарап отырсаңыз. Сондықтан да бұл жерде қате шығарады. Мына жерде сөкілі c деген қате береді. Өйткені бұндай объект жоқ. Яғни құру мүмкін болмайды. Кем дегенде бір таза виртуалды функцияны қамтитын класс абстрактілі деп аталады. Егер класта кемінде бір таза виртуалды функция болса, оны абстрактілі деп атайды. Абстрактілі класс бір маңызды ерекшелігімен сипатталады. Яғни мұндай класта объектілер болмайды. Абстрактілі класты одан басқа класта шығарылатын тек базалық класс ретінде пайдалануға болады. Абстрактілі класты объектілерді құру үшін қолдануға болмайтындығының себебі, әрине оның бір немесе бірнеше функциялары анықталмайды. Бірақ базалық класс абстрактілі болса да, оны динамикалық полиморфизмді қолдау үшін қажет көрсеткіштер мен сілтемелерді жариялау үшін қолдануға болады. Абстрактілі класстар туынды класстарда нақтылауды талап ететін жалпы ұғымдарды тағайындау үшін қажет. Абстрактілі класс басқа класстар үшін тек базалық класс ретінде қолданыла алады. Абстрактілі класс объектілерін құруға болмайды. Өйткені таза виртуалды әдісті тікелей немесе жанамалы түрде шақыру олардың орындалуы кезіндегі қателіктерге алып келеді. Абстрактілі класты анықтау кезінде келесідей жағдайларды ескеру керек. Бірінші,
абстрактілі класты нақты түрде типтерді түрлендіру кезінде параметр типін және функцияның қайтаратын мәнінің типін сипаттау үшін қолдануға болмайды. Егер инсталдау кезінде уақытша объект құрудың қажеті жоқ болса, абстрактілі класқа сілтемелерді және нұсқаушыларды жариялауға рұқсат берілген. Үшінші, егер абстрактілі кластан туындаған жаңа класс барлық таза виртуалды функцияларды анықтамайтын болса, ол да абстрактілі класс болып табылады. Сонымен параметр абстрактілі класқа нұсқауыш болып табылатын функция құруға болады. Программаның орындалу кезінде бұл параметрдің орнына кезгелген туынды кластың объектісіне нұсқаушыды беруге болады. Бұл бір иерархия көлемінде кезгелген типтегі объектімен жұмыс істейтін полиморфты функцияларды құруға мүмкіндік береді. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.